Батыс қазақстандықтар тәуелсіздіктің 26 жылдығын толайым табыстармен қарсы алды. Жүздеген отбасы қоныс тойын тойлап, ауылға ауызсу жетті. Ондаған елмекен көгілдір отын желісіне қосылды. Мектептер мен мәдениет үйлері пайдалануға берілді. Дәл қазір тілшіміз Талғат Серікқалиұлы аймақ демеушілерінің қолдауымен салынған рухани жаңғыру атты музейде тұр. Талғат, өңірдің тәуелсіздік жылдарындағы жетістіктерін өз аузыңнан естіп білсек, әрі музей туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Қайырлы күн, Мақпал. Иә, тәуелсіздік жылдарында өңірдің өнеркәсіп өндірісінің көлемі 3000 есеге өсті. 4 миллион шаршы метр баспана, 60 мектеп, 80 балабақша, 100-ден астам денсаулық сақтау мекемесі салынған. Облыстың бірнеше ауданында басталған баспана құрылысы сәтті жүзеге асып, жыл соңында иелеріне табысталып отыр. Мереке қарсаңында Оралда 180 отбасы қоныс тойын тойлады. Зеленов ауданының орталығында 160 орындық дене шынықтыру сауықтыру кешені пайдалануға берілді. Жаңа нысанда ауыл халқы спорттың бірнеше түрімен еркін айналысып, бос уақытын пайдалы өткізе алады. Биыл өңірдің 55 елді мекеніне жаңадан су құбырлары тартылып, сапалы тіршілік нәрімен шөл қандырған тұрғындар саны 70 мыңға жуықтады. Ал аймақтағы газбен қамту көрсеткіші 95%-ға жетті. Апатты деп танылып, кейін толықтай жаңғырған нөмірі 4-ші мектепте бүгін шәкірттеріне есігін айқара ашып отыр. Ұлттық құндылықтарды ұлықтайтын рухани орда дәл бүгін ашылған рухани жаңғыру музейінде солардың қатарына жатқызуға болады. Бұл музей туралы біз жай жапсарын облыстық тарихи өлкетану музейінің директоры Мирболат Бижановтан білетін боламыз. Мирболат, бұл музей жалпы несімен ерекше, қандай халыққа қалай қызмет етеді, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Рухани жаңғыру музейі 4 экспозициялық залдан тұрады. Бірінші зал Батыс Қазақстан облысы киелі жерлері, екінші залымыз баспасөз залы. Бұл музейде 500-ге жуық жәдігер қойылып отыр. Бұл музейдің бір ерекшелігі, Батыс Қазақстан облысы тарихи өлкетану музейінде қайталанбайтын жәдігерлер қойылып отыр. Рухани жаңғыру музейі келешекте жас ұрпақты тәрбиелейтін, рухани байытатын орталыққа айналады деген сенімдемін. Рахмет, керемет. Шынында да музей сөзінің мағынасы грек тілінен аударғанда музалар мекені деген мағынаны білдіреді екен. Олай болса, жаңадан іске қосылған тәуелсіздік мерекесі қарсаңында осы нысанда болашақта тарихымызды түгендеуге үлес қосатын бір ерекше ғимарат, нысан болады деген сенімдеміз. Мендегі ақпарат әзірге осы. Мақпал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Талғат. Оралдан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Талғат Серікқалиұлы.